елімізде өткен саяси науқанды халықаралық байқаушылар жоғары бағалады кеше күні бойы дауыс беру барысын бақылаған олар баспасөз брифингтерін өткізіп сайлаудың қалай өткенін жеткізді толығырақ тікелей байланысқа шыққан тілшіміз айтып беруге әзір тұр дошан байқаушылар қандай бір заң бұзушылықтарды анықтады ма иә баспасөз брифингі біраз бұрын ғана аяқталды онда байқаушылар дауыс беру кезінде ұсақ ереже бұзушылықтар болмаса заң бұзушылықтарды байқамадық дейді айтуларынша олар кеше күні бойы сайлау учаскелерін аралап дауыс санау процесіне қатысқан көрген түйгендерін қағаз бетіне түсіріп бүгін мүне алдын ала қорытындыларын жария етті Ми посетили вчера... сайлау өте жоғары деңгейде өтті біз көптеген сайлау учаскелерін араладық сонда адамдардың дауыс беруге ынтамен қуана барғанын көрдік жұрт науқанды нағыз Мирам сияқты қабылдағаны сезіліп тұрды әрі сайлау учаскелерінің біреуінде де полицейлерді көргеніміз жоқ бұл ұйымдастырудың жоғары деңгейде екенін және дауыс берудің бейбіт түрде өткенін білдіреді сондай ақ байқаушылар елімізде жүргізілген реформаларды жоғары бағалап оның сайлау жүйесіне оң әсер еткенін жеткізді айта кетейін осы саяси науқанның ашық әділ өтуіне атсалысу үшін 793 халықаралық байқаушы тіркелген жалпы олар 41 мемлекеттен келді олардың арасында еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы тмд түркі мемлекеттері түркпа шанхай ынтымақтастық ұйымы және өзге де ұйымдардың өкілдері бар алла әзірге осы